Баршаңызға сәлем достар. Видеода көріп тұрғандарыңыздай өте дәмді, өте әдемі курага мен пирог дайындайтын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Ең алдымен бізге керекті өнімдерді атап өтсем, разрыхитель, бөлме температурасында тұрған жұмсақ сары май, ұн, айран, қант және 2 жұмыртқа қажет болады. Ең алдымен бір таза ыдысымызға жұмсақ сары майымызды саламыз және де қантымызды салып, осы екеуін қант ерігенше жақсылап венчиктің көмегімен араластырып алатын боламыз. Жақсылап араластырып болғаннан соң жұмыртқамызды бір-бірден салып, жақсылап біріктіріп араластырып алатын боламыз. Жұмыртқаны бір-бірден салып араластырыңыздар. Сол кезде қамыр өте әдемі болып шығатын болады. Жақсылап араластырып алғаннан соң айранымызды құйып, тағы да барлығын жақсылап араластырып аламыз. Ендігі кезекте ұнымыздың үстіне 1 шай қасық разрыхителімізді салып, жақсылап араластырып аламыз да, осы ұнды сұйық массамызға салып, жұмсақ, өте керемет қамыр илеп шығатын боламыз. Ұнды мөлшерден тыс қоспауға тырысыңыздар. Егер қамыр қатты қолдарыңызға жабысып жатса, кішкене ұн сеуіп жіберіп, қамырды жақсылап илеп аламыз. Бізде өте жұмсақ, өте керемет осындай қамыр шығады. Енді қамырды целлофанға салып, жарты сағатқа холодильникке салып қоямыз. Сол арада біз арасына салатын салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге курага, қант және бөлме температурасындағы су қажет болады. Кураганы алдын ала 15-20 минутқа ыстық суға салып жібітіп аламыз. Жібіп тұрған курагамызды блендерге салып езіп алатын боламыз. Егер блендер жоқ болса, миксировкамен өткізіп алсаңыздар да болады. Кураганың үстіне қант салып, жақсылап блендерлеп аламыз. Жақсылап езіп алғаннан соң кішкене су құйып, тағы да бір жақсылап айналдырып жібереміз. Мінекей бізде осындай массадағы начинка шығуы тиіс. Қараңыздар. Біздің начинкамыз қою болып қалмауы керек, сондықтан да 100-150 граммдай су қосасыздар міндетті түрде. Сол кезде осындай өте әдемі начинка шығады. Ендігі кезекте қамырымыздың үлкен бөлігін осы пергамент қағазы төселген формамызға орналастырып, бортиктарын шығарып, жайып, дайындап аламыз. Қамырымыздың кіші бөлігін біз қазір бетіне әсемдік ретінде пайдаланатын боламыз. Сондықтан да астыңғы бөлікке үлкен қамыр жіберіңіздер, яғни 4-тен 3 бөлігін жібереміз. Бортиктарын шығарып, барлық жерін бір тегіс етіп жайып алғаннан соң начинкамызды салып, начинкамызды да бір тегіс етіп жайып аламыз. Егер қамырларыңыз қатты биік болып кетсе, кішкене осылай қолымызбен басып аламыз да. Енді кезекте бетін әсемдейтін боламыз. Алып қалған кішкене қамырымызды ұн сеуе отырып, оқтаудың көмегімен жұқалап жайып алып, жайылған қамырымызды ұзынша етіп кесіп аламыз да, пирогымыздың бетіне сетка тәріздес етіп орналастырып шығамыз. Осы кезде алдын ала міндетті түрде пешті 180 градусқа қыздырып қойыңыздар. Қызып тұрған пешке салып 35-40 минут шамасында толықтай пісіріп алатын боламыз. Мінекей пирогымыздың бетіне осылай сетка тәріздес етіп орналастырып алғаннан соң кішкене қамырларды біріктіріп, осылай қолымызбен шеттетін басып шығамыз. Пирогтың бетіне ешқандай да жұмыртқаның саруызын жақпаймыз. Егер қаласаңыздар, жақсаңыздар да болады. Бірақ мен жаққан жоқпын. Қызып тұрған пешке салып,
толықтай пісіріп аламыз. 180 градус пеште 35-40 минут шамасында пісіп шығады. Пирогымыз мінекей пісіп шықты. Толықтай суығаннан соң барып кесіп жей берсеңіздер болады. Бұл пирог өте дәмді әрі ерекше болып шығады. Егер жасап көрмеген болсаңыз, міндетті түрде дәл осы пирогты жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Ас болсын.